жетпіс алтыншы есепке назар аударсақ өрнектегі амалдардың орындалу реттілігін көрсетіп өрнектегі мәнін табыңдар дейді сонымен бұл жерде ең бірінші қай амал орындалады десек жақша ішіндегі амалдар орындалады Неге бізде бір жақша бар екенін көріп отырқ. бірақ бізде жақшаның ішінде тағыда бір жақша бар сондықтан жақша ішіндегі жақша бірінші орындалады яғни жақша ішінде жақсады да, бізде 2435сен, 1967-ні жүз азайтыңдар дейді осы амал бізде бірінші орында алады жақша сыртында бізде көбейтілген 25 деген тұр көбейтілген 25 тұрғандықтан көбейту екінші басқыш амалы болғандықтан бізде екінші болып осы амал алады. бізде мұнда тағы бір екінші басқыш амалы тұр 36-ны көбейтеміз 18-ге деген осы үшінші орында алады одан кейін бізде қосу амалы орындалады яғни мұндағы 36-ны 18-ге көп еткендегі мәнді қосамыз, шақша ішіндегі мәнді 25-ке еткенді. Сонда 4 амалымыз бізде қосу амалы болады. Ал одан кейін жалпы жақшаның сырында көбейтілген 36 тұр. Осы 36 5 амал болып орналады. Ал одан кейін бізде азайтылған 198 бар. Соламал амал бізде соңғы, яғни 6 болып орналады. Жақша ішінде 36 көбейтілген 18 қосылған жақша ішінде 2435-тен 1967 ні азайтуымыз керек. 2435-тен 1967-ны азайтатын болсақ, бізде 468 деген мән алынады. Оны көбейтуіміз керек 25-ке. Бұл екінші орындағы амал. Оны көбейтеміз 36-ға, азайтамыз 198-ді. Тең болады дейік. Енді жазайық. 36 көбейтілген 18-ді осы жерде орында ала салайық. 468-ді 25-ке көбейтетін болсақ, 11700 деген мәні алынады. Бірақ бізде 36 көбейтілген 18 бар тағы, сондықтан 36-ды көбейтілген 18-ді жасайтын болсақ, бізде 648 деген мәнді аламыз. Яғни yani 648-ге қосуымыз керек. 468-ді көбейткен 25-ке ол 11700 шықты. Осы 2000 қосамыз, Содан кейін біз оны 36-ға көбейтіп, азайтамыз 198-ді. Тең болады. 648-ге 11700-ді қосқан кезде бізде 12348 деген мәнді аламыз. Яғни 12348. Осыны көбейтеміз 36-ға және одан кейін азайтамыз 198-ді. Тең болады. 444 шығады. Воздан азайтамыз 198-ді. 440 4000 330